Астанада отбасы құндылығын сақтауға арналған арнайы жиын өтті. Үлгілі отбасы қоғам тірегі атты кеңейтілген семинарды қала әкімшілігі мен діни басқарма мамандары өткізді. Үлгілі жанұя болу үшін не істеу керек? Ер мен әйел арасындағы сыйластық пен өзара түсіністік қалай болу керек? Міне осы сұрақтарға елге танымал белгілі ғалымдар, этнографтар және дін мамандары өз ойларын ортаға салып, өз кеңестерімен бөлісті. Мұндай іс-шара әсіресе жаңадан шаңырақ көтерген жас отбасылар үшін өте қажет. Өйткені бастарын қосқанымен артынша ажырасып кетіп жатқан жастар бар. Осындай келеңсіздіктерге жол бермес үшін отбасы құндылықтарын насихаттайтын қажетті шаралар дәстүрлі түрде өтіп тұрады. Қазақ айтпақшы, үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Осы өмірдің қиындығында ер мен әйелдің, ерлі зайыптылардың арасын жақындататын, жарасым дейтін, отбасын бір жақсы бір деңгейге жеткізетін мәселелер қозғалып, дін жағынан да, психологиялық жағынан да, жалпы салт-дәстүріміз жағынан да толыққанды мағлұмат жеткізілетін болады.